Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгін бізде қазақ әдебиеті пәнінен 90-дық жиынтық бағалау. Жұмыстың ұзақтығы 45 минут, түсіну және жауап беру тапсырмаларын орындауға 5 минут, анализ және интерпретация тапсырмаларын орындауға 15 минут, бағалау және салыстыру тапсырмаларын орындауға 25 минут уақыт беріледі. Барлық балл саны 20. Тапсырмалардың түрлері: көп таңдауы бар сұрақтар, қысқа жауапты қажет ететін сұрақтар, толық жауапты қажет ететін сұрақтар. Жиынтық бағалаудың құрылымына тоқталайық. 90-дық жиынтық бағалаудың нұсқасы 3 бөлімнен 11 тапсырмадан тұрады. Бірінші бөлім – түсіну және жауап беру, екіншісі – анализ және интерпретация, үшіншісі – бағалау және салыстыру тапсырмаларын қамтиды. Осы 90-да біз сіздермен «Мен балаң жарық күнде сәуле қуған» деген үшінші бөлімді аяқтадық. Біз оқыған шығармалар: Сұлтан Махмұт Торайғыровтың «Шығамын тірі болсам адам болып», «Шәкірт ойы» өлеңдері, Сайын Мұратбековтың «Жусан исі» әңгімесі, Оралхан Бөкейдің «Тортай мінері ақ бозат» әңгімесі және Қалқаман Әбдіқадыровтың «Қажымқан» хикаятын өткен болатынбыз. Бүгінгі 90-дық жиынтық бағалау жұмысы осы өтілген шығармалар бойынша болмақ. Бірінші 5 тапсырма тест тапсырмалары. Бұл жерде сіздер бір дұрыс нұсқаны анықтап белгілеулеріңіз қажет. Бірінші, Сайын Мұратбековтың «Жусан исі» әңгімесінің басты тақырыбы не? Екінші, «Жусан исі» шығармасының оқиғасы қай кезеңдік бейнелейді? Үшінші, «Аян ертегілерінің баяғыда бір жетім бала болыпты» деп басталуының себебі неде екенін көрсетіңіз. Төртінші, «Аянның әріпті тез үйренудегі мақсатын табыңыз». Бесінші, «Аянға қаралы қағаз келгендегі алғашқы әсерін көрсетіңіз». Алтыншы тапсырма, «Шығамын тірі болсам адам болып» өлеңінде ақынның неліктен надан болғысы келмейтіндігін 3-4 сөйлеммен жазыңыз. Нақты не үшін надан болғысы келмейтіні туралы үзінді келтіріңіз. Жетінші тапсырма, үзіндіні оқып, мағынасын мәтін түрінде жазыңыз. Үзінді беріліп отырған бір шумақ өлеңнің мағынасын сіздер мәтін түрінде келесі бағанаға жазуларыңыз қажет. Сегізінші тапсырма, Сұлтан Махмұт Торайғыровтың «Шәкірт ойы» өлеңіндегі көркемдегіш құралдарды табыңыз. Яғни бұл жерде сіздер өлеңнің ішінен метафораларды тауып жазуларыңыз қажет. Тоғызыншы тапсырма, «Жусан иісі» әңгімесіндегі ауыл тіршілігін 3-4 сөйлеммен суреттеп жазыңыз. Оныншы тапсырма, «Тортай мінер ақ бозат» «Менің тақымымда кеткенде еді, иесіне қайтаруға кешеді» деген жолдарды қалай түсіндіңіз? Өз ойыңызды 4-5 сөйлеммен ашып жазыңыз. Соңғы тапсырма – эссе. Соғыс жылдарындағы балалар өмірін сипаттай отырып, «Соғыс жүрекке салған жара» тақырыбында әдеби эссе жазуларыңыз қажет. Сөз саны 100-110 сөз. Құрметті оқушылар, 90-дық жиынтық бағалау жұмысын жазу барысында міндетті түрде дескрипторларға сүйеніңіздер. Бірінші 5 тапсырмада сіздер дұрыс нұсқаны анықтағандарыңызға 5 балл аласыздар, егер барлығын дұрыс белгілесеңіздер. 6-шы тапсырмада өлеңнің идеясын анықтағандарыңызға, өз ойларыңызды 3-4 сөйлеммен дәлелдеп жаза алғандарыңызға 2 ұпай аласыздар. 7-ші тапсырмада қарамен берілген сөздердің мағынасын аша алғандарыңызға, үзіндінің маңыздылығына негіздеме жаза алғандарыңызға 2 балл аласыздар. 8-ші тапсырмада өлеңдегі көркемдегіш құралдарды, яғни метафораларды таба алғандарыңыз үшін 2 ұпай аласыздар. 9-шы тапсырмада
Жусан исі әңгімесіндегі ауыл тіршілігін сипаттап жаза алғандарыңызға екі балл аласыздар. 10-шы тапсырмада астарлы ойды ашып жаза алғандарыңызға және өзіндік пікірлеріңізді білдіре алғандарыңызға 2 балл аласыздар. 11-ші тапсырмада эссе жұмысында жазба жұмысының құрылымын сақтағандарыңызға 1 балл, соғыстың ауыр зардабын сипаттай алғандарыңызға 1 балл, шығармашылық таныта отырып жаза алғандарыңызға 1 балл, шығармамен байланыстыра алғандарыңызға 1 балл және сауатты жазғандарыңызға 1 балл беріледі. Жалпы 90-дық жиынтық бағалау жұмысы бойынша алатын ұпай саны 20. Құрметті оқушылар, жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Сау болыңыздар.